Я, құрметті көрермен, уәдеткенде электронды оқулықтар платформасы туралы ақпарат алу үшін студияға Алматы кітап баспасының цифрлау бөлімінің меңгерушісі Асима Рысқұлбекова мен баспа орталығының әдіскері Фарида Лекерованы шақырды. Қайырлы таң, қалдарыңыз қалай? Көңілкелеріңіз қалай? Құтты қонақ келсе, қой егіз табады демекші, сіздер келесі алып, бізге тікелей эфирге хабарласқан көрерменіміз бар екен, сол кісімен тілдесіп алсақ. Қайырлы таң, біз сізді тыңдап тұрмыз. Қайырлы таң. Естіп тұрсыз ба бізді? Алло. Алло, алло, алло. Қайырлы таң. Меруерт деген көрерменіміз хабарласып тұр екен. Меруерт, бізді естіп тұрсаңыз, бірдеңе десеңіз шенді. Меруерт. Меруерт ұялып тұрған сияқты, жарайды техникалыға қаулар ма, жоғалды Меруерт сөйлей алмай тұр ма. Оны арғарай көре жатарымыз. Тағы да хабарын күтеміз енді не болса да. Енді арғарай қонақтарымызбен сұхбатымызды жалғастырайық. Айтыңызшы, осы цифрлық оқулықтар платформасы негізі қай жылы іске асырылды? Және де бұл цифрландырудың қандай артықшылығы бар біз үшін? Бұл сұраққа сол цифрлық оқулықтың негізі қағаз оқулық арқылы жасалады ғой. Сондықтан қағаз оқулық пенен айналысатын әдіскер ретінде мен жауап бере кетейін. Ең алғаш енді біздің баспа қағаз оқулықтар дайындау ісіменен айналысып жатқанына бір 20 жылға уақытқа таяп қалды. Әзіргі кезде республика көлемінде Алматы кітап баспасы туралы көпшілік жақсы біледі. Өте жақсы білеміз. Сол қағаз оқулықтарды ең алдыменен редакция алқасында дайындалады. Міне сол жерде жасалған қағаз оқулықтар көп уақыт балаларға қаншама жылдар білім беруде өзінің үлкен ролін атқарды. Ол оқулық ең бірінші оқушыға қажет. Өйткені оқулық барлық білімді оқулықтан алады оқушы. Одан кейін оқулық мұғалімге қажетті. Ал мұғалім сол оқулықтың ішіндегі материалдарды пайдалана отырып, балаға білім береді. Үшіншіден оқулық ата-ана үшін де қажет. Өйткені балаға үйде көмек беру үшін бірінші оқулықтағы материалдарға жүгіне отырып, ата-ана баласына көмектеседі. Міне осы оқулықтар көп жылдар бойы балаларға білім беруде біздің отандық оқулықтардың тәжірибесі молайды. Енді мынау қоғам дамып жатыр. Қоғамның дамуына қарай қазіргі балалардың да сұранысы өте жоғарылап келе жатыр. Сондықтан да мынау оқулық жасау ісі үнемі үздіксіз даму үстінде. Енді қазіргі балалардың ең бірінші талабы қазір енді мынау техника заман ғой. Олар мына техникалық мүмкіндіктерге өте бейім. Сондықтан да олар осы ақпараттық кеңістік арқылы көп білім алғысы келеді. Сондықтан да қазіргі кезде мына электрондық оқулықтардың маңызы өте зор. Енді бұл электрондық оқулықтар қазір мінекей көптеген электрондық оқулықтар қазір жасалып жатыр. Енді дегенмен де қағаз оқулық ол мүлдем жоғалып кетпейді. Бала негізгі білімді қағаз оқулықтан алады. Сол қағаз оқулықтың бере алмайтын мүмкіндіктерін электрондық оқулық арқылы алуға қазір зор қадам жасалып жатыр. Енді электрондық оқулықтарды жасау үшін біздің Алматы кітап баспасы 2018 жылдары бастады. Ең алғашқы рет біз эстондық әріптестерменен бірлесе отырып opik.kz деген веб-платформа бізде дайындала бастады. Ол платформаның мына әсіресе пандемия кезінде өте көп көмегі тиді. Мына қашықтан оқу кезінде балалар біздің opik.kz платформасы менен жаңағы білім алды. Тамаша. Енді мен Асима ханымнан сұрағым келіп отыр. Бұл кісі нағыз жаңағы цифрландыру саласында жұмыс істейді. Маған айта кетіңізші, осы веб платформаның пайдаланудағы тәртібі мен шарты қандай? Және де платформада қанша оқулық бар?
Тамаша, рахмет. Бұл біздің қазіргі бейлігі оқу жылында іске қосқан топ IQ кезет деп аталатын жаңа веб-платформамыз. Бұл қазақстандық серверде жасалған жаңа өнім. Яғни бұл платформада қазіргі таңда 65-тен аса оқулық бар. Бұл оқулықтардың барлығы білім және ғылым министерлігінің арнайы сараптамасынан өткен, білім стандарты мен оқу бағдарламасына толық сәйкес келетін оқулықтар. Сонымен қатар тағы да көптеген электрондық оқулықтар, бірінші тіптен мектеп алды даярлық тобынан бастап 11-ші сыныптар аралығында оқулықтар тағы да әзірленіп, қазіргі арнайы сараптамадан өтіп жатыр. Енді бұл оқулықтардың ерекшелігі мультимедиалық түрлі өнімдермен толықтырылған, яғни балаға оқу қызықты және өздігінен білім алуға өте икемді, және де бұл платформа балаға өзінің білімін жүйелі қайталап, бекітіп отыруына мүмкіндік береді, және ақпаратты түрлі сезім мүшелері арқылы, яғни визуалды қабылдауға, яғни түрлі жаңағы анимациялар, бейнематериалдар, аудио қосымшалар, бұның барлығы ақпаратты толық жан-жақты қабылдауына мүмкіндік береді. Және де бұл электрондық оқулықтардың артықшылығы, қолданудағы артықшылығы, кез келген қазіргі құрылғылар арқылы, яғни жаңа мобильді телефондар арқылы, планшеттерде және жеке персоналды компьютерлер арқылы да қолдануға ыңғайлы, және оған арнайы қосымшаны жүктеудің қажеті жоқ. Яғни платформаға тіркелген жағдайда бірінші сынып пен қазіргі таңда 11 сыныптың аралығындағы барлық оқулықтарға қол жетімді. Яғни бұл платформаны оқушыда, ата-ана да, мұғалім де қолдана алады. Яғни біз бұны қазіргі таңда халықтық платформа деп айтып отырмыз. Яғни қызығушылық танытқан көпшілік қауым бұл платформаны қолдана алады. Және де бір артықшылығын айтып кеткім келеді. Жаңа біз айтып өттік, қашықтан оқыту жағдайында және дәстүрлі сыныптық сабақ жүйесінде де қолдануға өте ыңғайлы. Өйткені мұғалім қосымша цифрлы ресурстар іздемей, сол платформадағы арнайы баланың жас ерекшелігіне, пәннің мазмұнына, дидактикалық әдістемелік тұрғыдан арнайы барлық талаптар ескеріліп жасалған дүние болғандықтан, ақпараттық қауіпсіздік тұрғысынан да мұғалім үшін де, оқушы үшін де өте тиімді деп айта аламыз. Және де кез келген, әсіресе біздің Алматы қаласының үлкен кептелісін білесіздер, яғни бала жол жүнекей кептелісте тұрғанда да платформадағы оқулықтар, тапсырмаларды, үй тапсырмаларын орындай алады. Яғни оқушы мектепке кітап көтеріп келмей-ақ та сол платформадағы электрондық оқулықтар арқылы, өйткені қолындағы баспа оқулықтың цифрлық аналогы деп айта аламыз. Яғни бала кез келген уақытта, кез келген жерде 24 жаңа сағат аптаның 7 күнінде. Бір қуантарлығы, балалардың сумкалары, сөмкелері жеңілдейді екен ғой. Ең жақсы қуантарлық жағдай бұл, себебі үлкен сумканы көтеріп алып жүру оқушыға қарап жаның ашып кетеді. Енді айтыңызшы, қазіргі кезде қанша мектеп осы веб-платформаны пайдалануда? Биылғы жылдың 42 айынан бастап бұл платформа білім және ғылым министрлігінің және Ыбырай Алтынсарин атындағы ұлттық білім академиясының әзірлеген әдістемелік нұсқау хатында, яғни қолданысқа ұсынылған веб-платформа ретінде енгізілді. Яғни қазіргі таңда 300-ге жуық, еліміздің республикасында 300-ге жуық мектептер тіркелді. Әр мектептегі балалардың саны кем дегенде 300-бен 2000-нан асады. Яғни қазіргі таңда 3000-ға жуық оқушы біздің платформаның қолданушылары, яғни электрондық оқулықтарды қазіргі күнделікті сабақтарында қолданып жатыр. Сабақтың кез келген кезеңінде, бұл мұғалімнің шеберлігіне қарай, сабақтың басында, ортасында немесе соңында, тіптен сабақ кезінде қолданбай-ақ үй тапсырмасын орындау ретінде, кез келген уақытта, қай жерде жүрсе де ашық қарап білім ала бересің. Тіптен бала шетелде жүрсе де ата-анасымен демалып, бала немесе бір түрлі олимпиадаларға, спорттық жарыстарға қатысқанда балалардың сабақтарында бір үзіністер болып қалады. Сол жағдайда бала кез келген уақытта программадан қалмай өздігінен білім ала беруге мүмкіндігі бар. Себебі ол жерде сондай бір функциялар, яғни қызметтер қамтылған. Бала өздігінен білім ала алады, өзінің білімін тексере алады және өзінің оқу нәтижесін көре алады. Яғни бұл ата-ана үшінде, және де ата-ана оқушы өзінің баласына үй тапсырмасын орындауына көмекші бола алады. Ата-анаға үлкен көмекші. Біз әсіресе
біз оқушының, мұғалімнің, ата-ананың қазіргі сұраныстарын барынша зерттеп, зерделеп, соған сай жаңағы қызмет сұнуға тырысамыз. Себебі ата-аналар әсіресе қашықтан оқыту жағдайында балаларына білім беруді көптеген қиындықтарға душар болғаны рас. Яғни өйткені мектепте баланы оқытудың өзіндік бір ерекшеліктерімен күрделі тұстары бар екенін сезінді. Сондықтан бұл электрондық оқулықтар ата-ана үшін де үлкен бір көмек, себебі баласына үйде отырып білім алуына, әсіресе бұл платформамыз инклюзивті платформа, білім беруге өте бейімді, яғни әсіресе үйде оқитын балалар болады ғой, біздің түрлі денсаулық жағдайына байланысты, яғни үйде де бала өзімен немесе ата-анасымен бірге де, өздігінен немесе ата-анасымен бірге де білім алуына өте қолжетімді деп айта аламыз. Тамаша. Енді Фарида ханым, айтыңызшы, бұл веб платформаның ұстазға қандай пайдасы бар? Бұл платформаның ұстазға да өте көп пайдасы бар. Өйткені қағаз оқулық ол ешқандай жоғалып кетпейді дедім ғой, ол қағаз оқулықпенен баланы оқытады. Бірақ та сол қағаз оқулықта берілген білім, ол баланың негізгі алатын білім көлемі беріледі. Енді оны ары қарай мұғалім толықтыруы керек. Оны толықтыру үшін мұғалім әртүрлі бейне көріністер дайындау керек, әртүрлі қосымша материалдар дайындау керек. Ал оның барлық сондай қосымша материалдар дайындауға мұғалімдердің мүмкіндігі бола бермейді. Ал біздің веб-платформада сол білімді ары қарай бала толық алу үшін әртүрлі бейне материалдарды көре алады. Мысалы, бір әңгімені оқиды. Ол әңгімені енді көз алдына елестету үшін соған қатысты бейне материалды біздің электрондық оқулық арқылы көрсете алады. Бұл жерде мен мынан айтып кеткім келеді. Оқулық пен электронды оқулық екеуі екі түрлі оқулық емес. Өте дұрыс айтасыз. Ол өйткені оқулық ол негізгі оқу бағдарламасына сәйкес жазылады. Оны ұстап көріп, есін ескеріп. Оқу бағдарламасына сәйкес жазылады. Ол оқу бағдарламасы білім министрлігі арқылы бекітіліп беріледі. Сол білімді ала отырып, сол білімді ары қарай толықтыруына электронды оқулықтардың мүмкіндігі зор. Ол сонымен бірге бұл электронды оқулықтың бір артықшылығы әр бала жұмыс істейді. Егерде жалпы білім беру кезінде мұғалім бір екі баладан, үш баладан, бес баладан сұрай алады ғой, қалай орындады тапсырманы. Ал енді электронды оқулықта баланың барлығы өз бетінше тапсырманы орындап шығады. Олардың әр қайсысы бір-бірінен көшіру жоқ, бір-бірінен сұрау жоқ. Әркімнің өзінің таза білімі, өзінің таза білімін көрсетеді. Ол өзінің орындаған тапсырмасын мұғалімге жібереді. Және бұның тағы бір артықшылығы, мынау дәптерге орындаған тапсырма қате болған жағдайда болды, оны түзете алмайсың, бағасы нашар болады. Ал баға нашар болғаннан кейін баланың білімге қызығушылығы төмендейді. Ал бұл жағдайда бала тапсырманы орындап отырған кезде егер дұрыс емес болса компьютерде көрсетеді. Сондықтан да бала қашан дұрыс нәтижеге жеткенше ол талпынады. Сөйтіп жаңағы дұрыс болмаса қайтадан орындайды. Ол сол жердегі әртүрлі қосымша көмек беретін материалдарды пайдаланады. Сөйтіп отырып сол тапсырманы қайтсе де өз бетінше орындап шығады. Тамаша. Бұл баланың білім алуына үлкен көмегін береді. Және қазіргі балалар мынау техникаға деген қызығушылығы жоғары ғой. Ол сол тапсырманы орындап отырғанда ол өзін ойнап отырған сияқты сезінеді. Мен дұрыс па, дұрыс емес па? Жеңіл жетеді балаға, иә. Мен дұрыс па, дұрыс емес пе, соны анықтау үшін ол бар жанын салып, күшін салып соны дұрыс орындауға тырысады. Нағыз кітаптың ортасында жүрген адамдар екендеріңіз көрініп тұр. Сондай керемет. Әңгімелеріңіз тоқтатқым келмей тұр, бірақ өкінішке қарай бізде тікелей эфир уақыт шектеулі. Көп-көп рахмет сіздерге. Бүкіл мектеп осы веб-порталын пайдаланатындай жағдайға жетейік. Рахмет. Көп рахмет. Ал енді біздің арнамызда жарнама, одан кейін бағдарламаны жалғастырамыз.